Құранда Қыдыр ата жайлы оқиға бар екен, білесіз бе? Күндердің бір күнде Мұса Пайғамбар Алладан сұрайды ғой: «Я Раббым, осы жер бетінде менен білімді адам бар ма?» деп. Сөйтіп Алла айтады: «Иә, оны қайдан тапсаң болады? Екі теңіздің қосылған жерін іздеп тапсаң болады» дейді. Мұса әләйһиссәләм бірден Юшух ибн Нун деген қызметшісін алып, қызметшісінің қолында балығы бар, екі теңіздің қосылған жағына барады ғой. Сөйтіп теңіздің жағасына келе жатып, балыққа жан бітіп теңізге секіріп кетеді. Біраз уақытта Мұса әләйһиссәләм: «Жа, балық жемедік па?» дейді ғой. Сонда қызметшісі: «Мә, мен ұмытып кетіппін, әлде шайтан маған ұмыттырды. Жаңа балық теңізге секіріп кеткен» дейді. Мұса әләйһиссәләм: «Онда іздеп көрейік» дейді. Сөйтіп екеуі бұрылып келе жатқанда алдарынан бір адамды көреді. Мұса әләйһиссәләм бірден оның Хидр екенін біліп, қызметшісін қайтарып жіберіп өзі барады. Бара салып: «Мен сіздің кім екеніңізді білем, Алла маған сіз жайлы айтты, Алланың сізге берген білімін маған беріңізші» дейді. Сонда Хидр: «Сенің білімді алуға сабырың жетпейді» дейді. Пайғамбарға айтып тұрды. Сонда Мұса әләйһиссәләм: «Иншалла жетеді» дейді. «Жарайды, онда бір шартым бар. Менің қасында жүрген кезде мен бір іс-әрекеттер жасасам, неге деген сұрақтарды қойма, мен айтпайынша интерес қуалама» дейді ғой. Мұса әләйһиссәләм келіседі, теңіздің жағасындағы портқа барады. Бір кеме тұр екен, оның егелері Хидр таниды екен. Мұса екеуін тегін кіргізіп жібереді. Жолда келе жатқан кезде Хидр тұрып жаңағы кеменің ағаштарын сындыра бастайды ғой. Мұса әләйһиссәләм көріп: «Ей, не істеп жатсың? Не істеп жатсың? Бізге мейірімділік танытып, бізді тегін кіргізіп жатқан адамдарға сен не істеп жатсың? Олар неге мүлкін бұзып жатсың?» дейді ғой. Сонда Хидр жаңа сындырып атып: «Айттың ғой саған, Мұса, сенің сабырың жетпейді деп. Артық сұрақ қойма дедім ғой саған» дейді. Сонда Мұса әләйһиссәләм: «Болды, түсіндім, кешір, болды, артық сұрақ қоймаймын» дейді. Кеме жететін жеріне жеткен соң екеуі кемеден түседі. Алдарында бір балалар ойнап жүр. Хидр бір баланың қасына барып, оны ұстап алып мойнын бұрап өлтіріп тастайды. Бұны Мұса көріп: «Ей, не істеп жатсың? Жазықсыздан жазықсыз баланы неге оны сен өлтірдің? Не жазды ол саған?» Сонда Хидр: «Айттым ғой саған, артық сұрақ қойма деп. Екеуміз келістік қой» дейді. Сонда Мұса әләйһиссәләм: «Болды. Енді артық сұрақ қойсам, болды, мен қайтарып жібере салдым». Кеш болып қалған, екеуі бір елді мекенге барады. Қараңғы, қонатын жер жоқ, бір тамақтанайын десе таныстары жоқ. Сөйтіп Мұса әләйһиссәләм шаршап қалған. Хидр ата: «Жүр дейді. Ана жерде бір құлайын деп тұрған қабырғаның қасына барып, соны жөндей бастайды ғой. Қабырған жөндей бастайды. Екеуі шаршап қалған. «Бұны не үшін жөндедік? Болмаса барып ақысын сұрайық та, енді біреудің қабырғасын жөндеп бердік қой» дейді. Сол кезде Хидр тұрып: «Болды, екеуміздің арамыз осы жерден үзіледі» дейді ғой. «Сен артық сұрақ қоя бастадың, енді бірге жүрмейміз, бірақ жаңағы істеген іс-әрекеттерімді саған түсіндіріп берейін» дейді. Жаңа біз мінген кеме ол кедей кепшіктердің ортақ ақша қосып алған кемелері еді дейді. Кеменің жүріп келе жатқан жолында бір залым патша бар еді, алдынан кездескен сау кемелерді өзіне тартып алатын дейді. «Мен кемеге әдейі кемшілік келтірдім, чтобы жолда жаңа патша көргенде бір шашап қалған, тозып қалған кеме екен деп алмасын деп. Және солай болды» дейді. Яғни біздің өмірімізде бір қиын кездер болуы мүмкін да, бірақ ол қиын кезеңнен өтсек, ар жағында бізді бір жақсылық күтіп тұрған болуы мүмкін да. Екіншіден, біз кемеден түстік дейді. Алдымызда балалар ойнап жүрді. Алла маған көрсетіп бұйырды. Ана бала, кішкентай бала өскен кезде әке шешесін зар қақсататын тәрбиесіз бір жаман бала болады. Соның жанын алып қой деп Алла маған бұйырды дейді. Сен соның жанын алғаннан кейін мен оларға болашақта салихалы, ізгі ұрпақ беремін деп айтты. Сөйтіп мен ол баланың барып жанын алып қойдым дейді. Үшіншіден, біз жаңа қабырғаны жөндедік қой. Ол қабырға егіз жетім баланыкі. Кезінде бұл балалардың әкесі өте ізгі адам еді. Сөйтіп өмірден өтпес бұрын балаларына бір байлық жинап қойып өмірден өтіп кеткен еді. Қазір мына қабырға құлағанда ауылдың адамдары сол байлықты талан-таражға, былайша айтқанда, таратып алатын еді. Ал оны ұстап қалуға балалардың қауқары жетпейді, әлі кішкентай балалар. Сондықтан Алланың бұйрығымен біз келіп бұл қабырғаны жөндедік дейді. Бұл өте үлкен тәрбие да. Әрбір ата-ана баламның болашағы не болады екен, балам кім болады екен, балам қайтеді екен, балам қалай адам болып кетеді екен деген сияқты қатты уайымдайды да. Бірақ Алла бұл оқиға арқылы бізге не айтып тұр? Сен балаңды уайымдама, өзіңді уайымда. Сен балаңның тәрбиесімен айналыспай қой, өзіңнің тәрбиеңмен айналыс. Себебі сен ізгі болсаң, Алла балаларыңмен өзі-ақ айналысады, сен өмірден өтіп кетсең де. Мына оқиғада әкелері баяғыда өмірден өтіп кеткен да. Бірақ сол балалардың байлығы сақталып қалу үшін оларға екі пайғамбар жіберді. екі пайғамбар келіп қабырғасы құлап қалмасын деп қызмет етіп кетті да. То есть сіз ізгі болсаңыз, сіз тура жолда болсаңыз, сіз өмірден өтіп кетсеңіз де, балаларыңызбен Алла өзі айналысады, балаларыңызға өзі тәрбие береді, балаларыңызды өзі қорғайды. Мұса мен Хидырдың оқиғасы осындай. Пайғамбарымыз осы оқиғаны сахабаларға айтып беріп жатқанда, Мұса әләйһиссәләм сабыр қылғанда бізге Хидырдан біраз білім келетін еді. Яғни білім алуға ең бірінші кезекте керек нәрсе ол сабыр екен да. Қыдыр ата деген Құранның кәһф сүресіндегі осы оқиғадан шыққан, оның аты Хидр. 40-тың бірі емес, ол бір наурызда болмаса қадір түнде кекпететін емес. Ол кісі Мұса әләйһиссәләм заманында өмір сүрген өте ізгі адам.